Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз қазақ тілі және қазақ әдебиеті пәні бойынша аттестация 2022-де келген сұрақтармен танысатын боламыз. Тест сұрақтарымен. Сонымен біріншісі Мұрат Қабанбай Бауыр әңгімесіндегі Қалидің ағасы кім дейді. Бұл арада Манақ Дулат Бабатайұлы мұраларын алғаш жеткізгендердің бірі кім? Байділдә. Төлегенге өз разылығын білдіріп, батасын берген анасының аты кім? Қамқа. Асан қайғы туралы аңыздардың ішіндегі ең таңдаулысы жерұйықты іздеуі туралы аңыз. Қыз жібектің неше нұсқасы бар? 15 нұсқасы. Ел айырылған желмая жүрісі зар кімнің күйлері? Асан қайғы. Келесі сұрақ. 1880 жылы Қазан қаласында Дулат Бабатайұлының қандай шығармалар жинағы басылып шықты дейді? Өсиетнама. Келесі. Қазақ әдебиеті тарихында фантастикалық жанрында алғаш қалам тартқан жазушы? Сұлтанбек. Дербісехан ұлы Бұқаш жыры қай батырлар жырына ұқсайды? Алпамыс батыр жырына ұқсайды екен. Заттың құбылысын, сипатын, сапасын айқындайтын суретті сөз қалай аталады? Суретті сөз эпитет, сын есім, қызыл алма деген сияқты. Көркемдеп суреттеуде затты құбылысты екінші бір затпен құбылыспен салыстырып бейнелеу деп аталады? Теңеу. Не деп аталады дейді? Теңеу. Келесі. Өз туындыларын орыс тілінде жазған Олжас Сүлейменов. Алғаш рет тарихқа қатысты әңгімелерді, яғни тарихи оқиғалар мен тарихи қайраткерлер туралы аңызды жеке дара бөліп алып тарихи аңыз деп атаған кім? Тарихи аңыз деп атаған Шоқан Уәлиханов. Менің атым Қожа повесі қандай тілдерге аударылған? Латыш, молдаван, орыс, украин, литва және француз тілдеріне аударылыпты. Қобыланды батыр жөніндегі аңыз әңгімені алғаш рет баспа бетіне түсірген кім? Радл. Келесі сұрақ. Суреттелген затты немесе құбылысты шамадан тыс асырып айту тәсілі қалай аталады? Гипербола. Шамадан тыс асыру. Жылқыда жаттып қобыланды, екпіні оттай қаулайды, теңеуді табыңыз дейді. Оттай. Дай дейді, айти. Ноғайлы дәуіріндегі ауыз әдебиет өкілдері Кетбұға, Сыпыра, Шалкиіз, Қазтуған, Доспамбет, Асан қайғы жыраулар. Көркем шығармада төл сөз бен автор сөзінің қандай түрі кездеседі? Көп құрамды түрі кездеседі екен. Бала мен осы шаққа дейін сенімен тіл қатысып, жылы ұшырасып көріскен жоқ ем. Бірақ барлық көрген білгенім есімде. Жақсағаның зор дәмесін естіп, ақтайсың деп білермін деп, абайға батасын берген кім дейді? Байсал. Қобыланды батыр жырының қанша нұсқасы анықталған дейді? 29 нұсқасы. Ғазиза қай шығарма кейіпкері? Қорғансыздың күні шығармасының кейіпкері. Қонақтар әңгімесіндегі әңгімелесіп отырған кейіпкерлер кемпір мен шал. Қыпшақ Сейітқұл мекен еткен өзен Қабырға. Ол бақшасын арықтан суарады екен. Амоним болатын сөз дейді. Арықтан. Кейінді ықпалды табыңыз. Мектебі, сабағы. Мағыналық жақтан кем дегенде екі я одан көп заттар мен құбылыстарды жинақтап айтатын есімдік түрі дейді. Жалпылау есімдігі. Келесі. Күрделі етістік қатары. Күліп жібердім, оқып шықты, айтып берді. Кешіріңіздер, біраз тамағым бітіп тұр енді. Оқи берейін, айып етпестер. Жұрнақ арқылы жасалған туынды сөздер қатары. Үміткер, тәлімгер, талапкер. Тіркесте сөз қатарын табыңыз дейді. Ауа райы, күні бойы, көгала. Негізі осы тесттерде келетін көгала, ауа райы, күні бойы деген. Құрамындағы жай сөйлем сыңарлары сабақтасып та, салаласып та байланысып келетін құрмаластың түрі.
аралас құрмалас сөйлем. Жасырынып сөзінің синонимі тығылып. Шақыру одағайлар қатары шөре-шөре, моқ-моқ, көс-көс. Сөз таптарындағы оқшау сөз одағай. Сөйлемдегі сан есімнің мағыналық түрі төртеу түгелденер тұсаң. Жинақтық сан есім төртеу түгелденер тұсың деген шығар. Тұсаң деген что-то. Аралас құрмалас сөйлем қатары дейді. Күн шығып, ел тұра бастады, Нұрлан әлі жоқ. Кемінде екіні одан көп сөзден құралып, бастауыштық, баяндауыштық қатынастан тұратын бір сөйлем мүшесінің қызметін атқаратын сөз тобы. Сөздер тобы үйірлі мүше. Туынды зат есім қатары қуаныш, сезім, туыс. Фонетиканың зерттейтін саласы дыбыс. Зерттейтін. Одағай сөздердің тыныс белгісі дұрыс қойылған қатар. Қазақтың әндері шіркін, неткен, әдемі. Бұл арада енді біраз техникалық қателіктер бар екен, оның бәрін ескеріп түзетіп отырудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Сіздерге бастысы тестіге уақыттарыңызды жіберіп алмай дайындалсаңыздар, сол маңызды. Болымсыз етістіктегі мақал, мәтелдер қатары дейді. Күніңе сенбе, адал ісіңе сен. Негізі бұл тестті мен телеграмнан жүктеп алдым, сондықтан сіздерге пайдасы тисін деп бөлісіп отырмын. Бастауыштың іс әрекетін, қимылын білдіретін сөйлем мүшесі баяндауыш. Ноғайлының жеріне қызыл басты қондырып қою сүйекке таңба емес пе деп елінен аттанып шығады деген жолдар қай жырдан алынған дейді. Қобыланды батыр жырынан алыныпты. Ғасырдан да ұзақ күн роман түйіні. Қасиет пен қатыгездік, өмір өлім, Найман ана бейіті туралы. Келесі сұрақ. Күн шығармақ аяз, жай сөйлемнің түрі. Атаулы сөйлем. Ахмет Яссауидің шәкірттерінің саны 90 мың. Бұл негізі телеграм топтарда да, талқылануларда да келіп жүретін. Мағжан Жұмабаевтың еуропалық білім алуына себебін тигізген қайраткерлер дейді. Ахмет Байтұрсынов, Дулатов. Сұлтанмахмұт Торайғыр қызмет еткен журнал Айқап. Фирдоусидің кітабы Шахнама. Найманбайұлының дастандары Үш жетім қыз, Ағаш ат, Нұғман Нағым, Жұмсап Салиха Сәмән, Перизат Мәлік Дарай, Кешубай дейді. Қалай күрделі. Сұлтанмахмұт Торайғыровтың әкесінің шын аты дейді. Әубәкір. Сөзден тәтті нәрсе жоқ, сөзден ащы нәрсе жоқ. Сөзіңді тіліңе билетпе, ақылыңа билет деген сөздің авторы. Бөлтірік Шешен. Білімді не айтады, тыңдап көріңіз. Әдептіліктің басы аузын бағу, тіліңді тар, тісің сынбасын. Егер тілің шыға қалса, тісіңді мықтап сындырады деген үзіндінің авторы, дастанның атауы дейді. Ахмет Игінікей, ақиқат сия. Ахмет Игінікей, Ахмет Яссауи дегендерді шатастырып алмау керек, екеуі ұқсас атаулар. Ауыз әдебиетінің ғылыми атауы фольклор. Адасқан өмір поэмасы кімнің атынан баяндалады? Кімнің атынан баяндалады? Лирикалық кейіпкер атынан екен. Автор сөзі төл сөздің арасында келсе қойылатын тыныс белгісі өтірмен сызықша. Тәуелденген зат есімге қосымшаны өзгертіп жалғанатын септіктер. Барыс, жатыс, шығыс. Барыс, табыс, жатыс септіктер екен. Тәуелденген зат есімге қосымшасын өзгертіп жалғанған септіктер. Барыс, табыс, жатыс. Кірме сөздерде кездесетін дыбыстар. В, Ф, Х, Ш, С, Е, Ш. Қазақ тілінде сөз соңында келмейтін дыбыстар. В, В, Г, Д. Келесі сұрақ бізде. Қолыма от сиялы қалам алдым. Троптың түрі. Эпитет. Пушкиннің ескерткіш өлеңінің идеясы. Тар замандағы еркіндік. Жетім көлге биыл аққулар оралмады, зат есімнің сөйлемдегі қызметі.
пысықтауыш және баяндауыш дейді. Көп ішінде бір жалғыз көп мұңайып жылайды, күйбеңдескен көп жаман, сөзі тигенге ұқсайды ажарлау түрі, аллитерация дейді. Шоқан шері романына сәйкес мақал мәтел. Адам мен табиғаттың тілдескені, өмірдің үндескені дейді. Келесі сұрақ. Зат есімнен жасалған жалаң сөйлем. Жаңбыр жауады. Баласын мақтар хас жаман, қатынын мақтар хас жаман дейді. Авторы Үмбетей Жырау. Құлдарға құлдықтан жоқ артық зейнет. Авторы Ахмет Байтұрсынов, Адамдық диқаншысы өлеңі. Жапандағы жалғыз үй, Аманай мен Заманай, Ақан сері. Жапандағы жалғыз үй романдарының авторы кім дейді? Жүнісов. Шақан шерінің әйелі мен баласының аты кім дейді? Әйелі Ажар, баласы Сәмен дейді. Негізі осы сұрақ келді ғой деймін бір. Жамалдың қайтыс болған жері Жапан түзде. Айқас ғашықтар махаббат мейрамының авторы Ілияс Есенберлин. Махамбеттің Исатайдан айырылғанда жазған өлеңі. Бірыңғай мүшелердің байланысу тәсілдері. Орын тәртібі арқылы қосымшалар, жалғаулықтар. Айтпақшы, мына жердегі жауабын жаза кетіңіздер. Махамбеттің Исатайдан айырылғанда жазған өлеңі деген. Махамбеттің Исатай туралы соғыста арнап жазған өлеңдері болатын. Абай нәр арналар. Өз халқының мәдени мұрасы, шығыс әдебиеті, батыс елдерінің рухани қазынасы. Күлдіргі ертегілер. 9 тоңқылдақ, 1 шіңкілдек, ұр тоқпақ, қаңбақ, шал. Жастарға өлеңінің авторы Шәкәрім Құдайбердіұлы. Етістік формалары арқылы жасалған лепті сөйлем. Даусы мұнша зор болар ма? Ар, ер, есімше формасы арқылы жасалады. Ғылыми стильде тұрған сөйлем. Алюминий тез балқиды. Анықтаушы сұрақ сөйлемі қатысқан қатар интонация арқылы жасалған сұрақ. Сабын көлдікі. Алпамыс батыр қағазға түсірген Диваев. Ер тарғынды қағазға түсірген Ельминский дейді. Қыз жібек Александров 1887 жылы түсіріпті. Қыз жібекті алғаш қағазға түсірген кімдер? Александров, Фалиола, Тухватуллин, Жүсіпбек, Шайхисламов, Диваев дейді. Негізі Жүсіпбек, Шайхисламов, Диваев деп біз белгілейтінбіз. Мына кісілер енді таныс болып жатыр мен өзіме. Не де болса шындықты айтарсың шақ түрі. Болжалды келер шақ ар-ер іс арқылы жасалады. Ауыспалы өткен шақты тап. Хабарласатын келетін атын етін есімше формасы арқылы жасалады. Талғаулықты, жалғаулықты шылаулар. Әлде біресе бірде, не немесе, я яки болмаса. Фразологиялық синоним қатары ауызын буған өгіздей дымын шығармау. Көнерген сөз қатысқан сөйлем. Жиынға барлық старшындар түгел жиналатын болды. Қимылдың іс-әрекеттің өсу амалын, сынын, тәсілін білдіретін үстеу. Сын қимыл бейне үстеуі. Мақта шаруашылығына байланысты кәсіби сөздер. Қоза, терімші, шейт. Бәсе мақта шаруашылығы автомат түрді оқып жатқасың ба. Автор сөзі нарадады. Автор сөзі төл сөзінің ортасында орналасса, автор сөзінің екі жағынан қойылатын тыныс белгі.
Ол бізде болады үтір және сызықша. Қарсылықты бағыныңқылы сабақтас құрмалас сөйлем. Ол өзін қанша тежесе де алдына қойылған асты бірінші болып жеп алды. Изофестік құрылым жасалып тұрған сөз тіркестері зат есім және зат есім дейді. Ағаш, қасық, аттың ері, дала, қоңырауы. Қопармалы тілге не жатады? Түбірі өзгеріп кететін сөздер орыс, немес, литва, араб, көне еврей тілі және сомали, дни дейді. Төл сөз бен автор сөзінің айырмашылығы интонация, орын тәртібі, жұрнақ қосымшалары арқылы. Төл сөзді төлеу сөзге айналдыру кезінде болатын өзгерістер төл сөздің тұрлаулы мүшелерінде болады. Бірінші жақтың орнына екінші жақ айтылады дейді. Ер тарғынның жары, ақ жүніс. Бұл келеді, осы сұрақ келетін. Точно келеді. Қазақ драматургиясына еңбегі сіңген қаламгер. Тахауи Ахтанов, бұл сұрақта да келеді. Сұлтанмахмұт Торайғыровтың Қамар сұлу романындағы Қамардың өлеңі арналған ататай болдым ғашық мұрныңа, көк бурыл иектегі құрымыңа, кірпідей аяқ қолды жиырылған, қосылар күн болар ма тұлыбыма деген жорған нұрым дейді. Бұл да келеді ғой деймін. Негізі көп сұрақтар бар екен, арасында кезігіп тұрған. Қару жарақ киініп, енді атыма мінеді, дегенге сауыт киеді, беліне байлап болатты, қарнына найза іледі, қай жыр? Қобыланды батыр жыры. Сұлтанмахмұт Торайғыровтың өзім бай баласы Жақыппен салыстырып, ескі өмірден безінетін кейіпкері бар туындысы. Кедей. Күрделі сөздер арқылы жасалған неологизмдер. Зейнетақы, баспагер, ақшалай жарна. Жүсіп баласағұнның құтты білігі неше тараудан тұрады? 85 тарау, 6500-ден аса бәйттен тұрады дейді. Ақ қайың өлеңінің авторы Сырымбай Мәуленов. Алпамыс батыр жырындағы Оспанның айтқанын қылайын, өлсем өлейін, өлмесем жақсылығын көрейін деген кейіпкер дейді. Кейқуат. Бұл келеді. Осы келген Кейқуат деген. Менің атым Қожа повесінің бастапқыдағы аты өзім туралы. Бұлда да келеді, тестте кездеседі. Ислам дәуірі әдебиетінің өкілдері Әл-Фараби, Ясауи, Баласағұн. Бұлда да тестте кездеседі. Зар заман, тар заман, бір насихат айтайын. Бала зары өсиетнама жинағы. Шортанбай Қанайұлы. Бұлда да міндетті түрде тестіде болады. Келетін Ақан серінің жігіттер өлеңінің түйіні таза тілек, байлық, достық, қастық, таза жүрек, мансап, жамандық пен жақсылық. Бұл да ара келетін. Орыс тілінен енген ағылшын сөзі капитал. Ең ежелгі жыр Атила. Бұл да келген бір рет. Батаның түрлері ақ бата, қара бата, серттесу батасы дейді. Оралхан Бөкейдің Құлыным менің пьесасының негізгі идеясы қандай? Өмір шындығы, заман тынысы. Сәбит Мұқановтың 3 бөлімнен тұратын шығармасы Ботагөз. Сұраншы саурақ батырларды намысын қайрап, жауға қарсы шығуға күш жігер берген кім? Сүйінбай Аронұлы. Осы да келеді. Маған келген Сүйінбай Аронұлы. Етістік мағынасына қарай қалай бөлінеді? Салт және сабақ етістік болып бөлінеді. Сен алтынсың, мен пұлмын. Шалкей жырау кімге айтқан? Битемірге. Бұда да міндетті түрде келеді. Немесе керісінше Битемірдің, Шалкейіздің Битемірге айтқаны деп келеді. Сен алтынсың, мен пұлмын. Немесе сен алтынсың, мен пұлмын. Шалкей жырау кімге айтқан? Битемірге деп. Бұл келеді. О сарыарқа өлеңі авторы кімдікі? Дулат Бабатайұлы. Бұл да келеді тестіде. Мұхтар Әуезовтің алғашқы еңбегі Еңлік кебек келеді, болады. Негізі осы оқып жатқан тестілердің барлығы ұлттық біліктілікті арттыру тестінде кездеседі екен көбісі. Сондықтан мұқият қарап дайындалып алыңыздар.
Әмір Темір драмасының авторы кім? Мырзәлі. Олжас Сүлейменов тарихи тақырыпта жазған шығармасы Азия. Бұл да бар. Бұл жалпы студент кездегі сұрақтардан беріліп жатыр. Жамбыл Жабаевтың Зілді бұйрық өлеңінде ұрыста қаза тапқан топ басшысы Жәнібек. Бұда да бар. Аққасқаның ашуының себебі бөтен кісілердің ортасында болуы, жатарда аққасқаға азынаулақ құрт пен жылы жұмсақ ет беріледі. Адам жүрегімен сөйлескің келсе, музыканы үйрен, ұлттық аспапта ойна. Құрмалас сөйлемнің қай түріне жатады? Аралас құрмалас сөйлем. Асан Қайғының әй хан мен айтпасам, білмейсің толығына өзек болған хан Жәнібек хан. Бұ да келеді. Әй хан мен айтпасам, білмейсің. Белгілеп қояйын. Келеді. Ахмет Байтұрсыновтың Аққу Шортан һәм Шаян мысал өлеңінен шығатын қорытынды бірлік және ынтымақ. Бұл да бар. Абайдың Сегізаяқ өлеңіне еліктеп жазған Қасым Аманжолдың өлеңі Шықтым өмір шыңына. Бұ да келетін. Бұхар жырау өмір сүрген жылдар 1668-1781 жылдар. Қыбырсыз қатып қалған ұшы қиыры жоқ, жансыз әлдебір меңіреу дүние мүлгіп тұрып кезігетін есімдіктің қай түріне жатады? Белгісіздік есімдігі. Әлдебір деген тұр мына жерде. Әлдебір. Абай жолы эпопеясындағы кедей халықтың өкілі базарлы Қарабатыр Дәркембай. Аттандық ұлығының қонысына, елді сорған борсықтай болысына, көп ерлер қаза тапты жауға аттанып, көксеген азаттың соғысында. Берілген өлең жолдарының авторы Жамбыл Жабаев. Ленинград деген өлеңдерінде де кездесетін негізгісі Жамбыл Жабаевтың. Сен жер болдың, нөсер болып төгілсем, шұғыласың қара бұлт боп көрінсем, мен түн болсам, сен таң болдың жаңатқан, мені қола сені шойын жаратқан. Өлең үзіндісі фигураның қай түріне жатады? Техникалық ақау кеткен сияқты. Антитеза. Берген құрмалас сөйлемнің түрі ой, не қыласың батыр жаным, райсыз тауып тұрмын қырда, әрі сусап, әрі ыстықтап өліп едім. Апанның іші әрі салқын, әрі түбінде тұп-тұнық суы бар екен деді. Түсіндірмелі салалас құрмалас сөйлем. Абайдың Ескендір поэмасында жазылған жыл 1900 жыл. Келесі сұрақ. Әлде қайда алыстан бірте-бірте атылған ауыр зеңбіректің өзімізге үйреншікті дауысы естілді. Берілген үстеудің мағыналық түрі сын қимыл үстеуі. Баланың ұсқыны тым жүдеу. Сөйлемдегі үстеудің мағыналық түрі күшейткіш үстеу. Найманбаевтың Пушкиннен аударған шығармасы Евгений Онегин. Абай Құнанбайұлының танысып, кездесіп, пікірлес болған орыс достары Михаэлс, Леонтьев, Долгополов. Бұда тесте келетін. ПВГ-ді дыбыстарына аяқталған сөздерге қосымша қалай жалғанады? Қатаңнан басталып. Басталып. Ағынды менің ақсуым, арқырап әлі ағасың, ақиланған ашумен ақтарды асқар салғасын. Үзіндідегі фигураның түрі асамамыз. Бұл келетін ағынды менің ақсуым. Оспанхан Әубәкіровтің Сүт қалай ұйықтайды шығармасының негізгі ойына сәйкес нақыл. Ұйқы дұшпан. Зәуре Сүлеймен Мұхандар кездесетін Сәбит Мұхановтың шығармасы Саятшы ораз. Бұл да келеді. Зәуре Сүлеймен Мұхандар кездесетін Сәбит Мұхановтың шығармасы Саятшы ораз. Сөйлемдегі басқа сөздермен байланысқа түспейтін сөйлем мүшесі бола алмайтын сөз табы одағай. Софистердің дәуірінде шешендік өнер қалай бағаланды? Барлық ғылымның патшасы. Іс-әрекеттің мезгілін, мекенін, сын қимылын білдіретін сөз табы үстеу. Тұлпарына айналайын деп тіл қатқан батыр ер тарғын. Айналайын деген керемет сөздер. Сейілдің ұлы Қараман кездесетін жыр Қобыланды батыр.
сөйлемге қажетті тыныс белгі алма сен көмектесуге жанардың ба деді жанат есіне жаңа түскендей. Сұрау белгісі сызықша дейді. Қанның құнын бір арба жібектің күліне теңеген шешен сырым. Мюнхуанзенің хикаяларын оқи отырып, қазақ халқының қандай кейіпкеріне ұқсайды дейді. Қазақ халқының қандай кейіпкеріне ұқсайды? Алдар көсі. Абайдың Боярин, Орша, Демон, Жалғыз жалауы деген аудармалары қай ақыннан алынғанын анықтаңыз дейді. Лермонтов. Қазақ газеті оның жаны болған Ахмет Байтұрсынұлы жайлы құнды пікір айтқан адамды көрсетіңіз. Мұхтар Әуезов. Шәкәрімнің анасының атын табыңыз. Дәметкен. Ескі ауылдағы келісімге келмес күндестік кесапаты байқалатын шығарманы көрсетіңіз. Мұхтар Әуезов. Бәйбіше Тоқал. Қолыма 30 сайлы қалам алдым дегенде көркемдер тәсілінің қай түрі бар екенін айтыңыз. Эпитет. Сәкен Сейфуллиннің Көкшетау поэмасындағы тұтқын қыздың еліне айтқанда мінетін атын көрсетіңіз дейді. Кер көжек. Құлагер поэмасындағы Батыраштың жүйрігін анықтаңыз. Көктиғұн. Мағжанның Мәскеуде жоғары әдебиет көркемөнер институтында оқыған жылдары 1923-1927 жылдар. Ертедегі шалқұйрық атты тұлпар қай кейіпкердің сенімді серігі ретінде суреттелген белгілеңіз. Ертөстік. Абай Ділдәға үйленгенде бас құда болып барған адамды белгілеңіз. Ызғұтты. Бұдағар. Біздің жақта қыз сызақ шығармасы кімдікі екенін анықтаңыз. Оралхан Бөкейұлы. Атыр әрі әнші, дәрмен тағдыры, дәрмен бәтіш махаббат хикаясы Жүсіпбек Аймауытовтың қай шығармасында суреттелген табыңыз. Қартқожа. Шәкен Айманов қай ұлттың перзенті екенін анықтаңыз. Қырғыз ұлтының. Неке қияр пьесасында әйелдердің еріктілік алатындығын үлкен сеніммен айтқан адамды көрсетіңіз. Мелиса. Темір торлы тас сандықтың ішінде шынжырланып байлаулы қызыл сұңқарлар жатты деген үзіндінің кімнің шығармасынан алынғандығын анықтаңыз. Сәкен Сейфуллин. Ақын Қасым Аманжолов арманым жоқ бұл дүниеде дер едім деген сөздерді кімге арнағанын белгілеңіз. Туған жеріне. Ахмет Байтұрсынұлының егіннің бастары мысалының түйіні. Адамның кеудесінің көтергені ақылының жоқтығы. Әттең жағдай келсе, оқуымды одан әрі жалғастырып, Алматыға аттанар едім. Шынымды айтсам, кітап жазып, жазушы болғым келеді. Кімнің сөзі? Тортай. Арнаудың неше түрі бар? 3 түрі. Сұлтанмахмұт Торайғыровтың арман тілегі мақсат мұрасы көрінетін өлеңі. Шәкірт ойы. Қолөнершілікке байланысты үлкен ара түрі. Шербек. Біз міне осы кітапханаға қаланың ең көрікті жерінен келе жатырмыз. Сөйлемдегі үтірдің қойылу себебі. Айқындауыш мүше. Қоғалы көлдер қомсулар, қоныстар қонған өкінбес, арыстандай екі ботын алшайтып арғымақ мінген өкінбес. Өлең жолдарының авторы кім? Доспамбет Жырау. Сайын Мұратбековтың жусан исі Аянның тобығының тайдырып алуының себебі. Жауап бұзау үйретемін деп жүріп, бұзауға мініп құлайды. Шағын ғылыми еңбек не деп аталады? Трактат.
Қазақ ертегілерін жинап зерттеген, жинақ бетіне басып шығаруға үлес қосқан ғалымдар: Шоқан Уәлиханов, Радыл Березнин, Диваев. Әл-Фараби «Қашықтасың туған жер» өлеңінің негізгі ойы: туған жерге сағыныш. Туған жерге сағыныш. Доспамбет жырау өз шығармаларын қалай таныстырып отырады? Ер Доспамбет. Доспамбет жырларының негізіне арқау болған және атау бойынша бірнеше мәрте қайталанатын елді мекеннің бірі. Жауабы: Азау. Азау. Пушкиннің ескерткіш өлеңінде не сөз болады? Тар замандағы еркіндік. Дұрыс екен. Келесі сұрақты оқиын. Кімнің шығармалары 1893 жылы Османовтың «Ноғай уа құмық шығармалары» атты жинағына енген? Доспамбет. Доспамбет жырау. Дұрыс. Қыпшақ Сейітқұл жұрты мекендеген өзен? Қабырға. Арғымаққа оқ тиді қыл майқаның түбінен, Аймат етке оқ тиді 32 омыртқаның буынан. Жыр жолдарының авторы кім? Доспамбет жырау. Немесе Доспамбет батыр. Доспамбет жырау толғауындағы «Туған айдай нұрланып, дулыға кидім өкінбен» деген жолдарында қандай көркемдік тәсіл қолданылғанын табыңыз? Дұрыс жауабы: теңеу. Бауыржан Момышұлының 1968 жылы жарыққа шыққан фильмі? Ел басына күн туса. Ел басына күн туса. Ел басына күн туса. Дұрыс. Жарайды, жақсы, ары қарай тағы да жалғастырайын. Үмбеттей қай толғауымен кең танылды дейді Бөгенбай туралы? Негізі жалпы бағанадан бері оқып жатқандықтан кішкене сергіту сәтін жасап отырмын ғой. Серке газетіне «Арғын деген бүркеншік атпен біздің мақсатымыз» атты мақала жазған жазушыны анықтаңыз дейді Дулатов. Бөкейдің «Тортай мінер Ақбозат» әңгімесінің негізгі кейіпкерін атаңыз. Тортай. Батыр Баян қай ханның тұсында өмір сүрген? Абылай ханның тұсында өмір сүрген. Гростек дегеніміз не? Таңға жайып өзгеше келбетті. Дұрыс. Бұқар жырау толғауындағы буын саны? 7-8 буын. Дулат Исабектің шығармаларын табыңыз. Шойынқұлақ, Шуылдар, Ескерткіш, Ақырамаштан Наурызға дейін, Қара шаңырақ және Кемпірлер. Бұл бидай көтеріп тұр басын көкке, қарайды шікірейіп өзге көкке. Қай шығармадан алынған, қандай мағынаны береді? Егіннің бастары тәкаппарлық туралы. Тақау аяқтанып күй аңызындағы күйші кім? Естеміш және Оразымбет. Төл сөз бен автор сөздің орналасу тәртібі? 4-еу. Шақан шері романында кездесетін аңның түрі? Қапан және жолбарыс. Доспамбеттің ұлдарының есімі? Есақай, Қосақай. Есақай мен Қосақай. Анттың, серттің, адалдықтың, ұяттың бір тоқтаусыз кеткеніме Абайдың нешінші қара сөзінен алынған? Бұл Абай Құнанбайұлының 11-ші қара сөзінен алынды.
Сөз тұлғасын түбір сөз, туынды сөз, қос сөз, қосалқы сөз, қосымшалар деп қарастырған ғалымды табыңыз. Ахмет Байтұрсынов. Шер сөзінің мағынасы: қайғы, мұң. Ғабит мүсірептің тулаған толқынында бейнеленетін бір оқиғаны көрсетіңіз. 1916 жылы дүрбелең кезіндегі ауыл тірлігі. Жақсы, осымен біз бүгін тестті аяқтадық. Жалпы бүгін осы аралыққа дейін 200 сұрақты талқыладық. Енді қалған сұрақтарды келесі жолы талқылайтын боламыз. Біздің YouTube арнаға жазылып дайындалуларыңызға болады. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.